Сәлем достар, баршаларыңызға. Бүгін сіздерге 910 формадағы отчетты 2025 жылдың екінші полугодиясына қалай тапсыру керектігін көрсететін боламын. Бұл отчетымыз доходпен ИП-да жұмыс болған және бұл әлеуметтік төлемдерді төлеген. Бұл видео сіздерге пайдалы болады деп ойлаймын. Менің арнама тіркеліп, лайк басып, комментарий жазып қолдап кетіңіздер. Жаңа кабинет налогоплательщикаға кіріп аласыздар, ИСНА жүйесіне және ИП страницасын таңдап соған кіресіздер. Бұл жерде подать документы деген бөлімге кіресіздер. Осы жерге поиске 910 десеңіздер, 910 найтиді бассаңыздар, сіздерге 910 формадағы отчетты шығарып беретін болады. Міне 910-ға кіреміз. Полугодие деген жерге сіздер қай полугодияны тапсырып жатсыздар, соны таңдайсыздар. Қазір 2025-тің екінші полугодиясын таңдап жатырық. Қазір соны тапсыратын уақыт. Міне подать дегенді таңдаймыз. Әрі қарай вид декларации сіздерде егерде ИП-ларыңызда отчеттарыңыз бірінші рет тапсырылып жатса, первоначальная таңдайсыздар. Ал егерде екінші рет немесе одан да көбірек тапсырған болсаңыздар, очередная таңдайсыздар. Дополнительная деген ол сізде отчетыңызда қате кетіп, оны түзелеу мақсатында жіберетін отчеттарыңыз болса, оны дополнительная таңдайсыздар. Егерде сіздерде уведомление жөнінде отчеттарыңызды тапсыр деп келген болса, сіздер уведомление дегенді таңдап, уведомление номерін жазып, солай таңдап жібере бересіздер отчеттарыңызды. Бізде қазір очередная отчетымыз. Одан кейін бізде категориясын таңдаймыз. Б пунктын не ведет бухгалтерский учеттен таңдаймыз. Резидент, яғни Қазақстан Республикасының азаматы деген таңдаймыз. Әрі қарай бірінші страницада бітті. Енді екінші бізде страницада доход деген жерге сіздер өздеріңіздің соңғы 6 айда қанша доходтарыңыз болды, соны жазасыздар. Июль арасымен декабрь мен июль арасындағы доходтарыңызды осы жерге жазасыздар. Сол кезде сіздерге ИП налог және соцналогтарыңызды автоматты түрде шығарып беретін болады осы жерде. Далені таңдайсыздар. Келесіде бұл жерде сіздердің салған әлеуметтік төлемдеріңізді көрсететін боласыздар. Бұл ИП-да минималка салып шыққан барлық айға. Бірінші, екінші, үшінші деген жерлерге июль, август, сентябрь, октябрь, ноябрь, декабрь осы 6 айдың жазасыздар. Минималкадан сіздер социальное отчисление қанша салдыңыздар, соған қарай осы жерге жазасыздар. Доходты бізде минималкада 85 000 теңге және социальное отчисление автоматты түрде 4250 теңгеде басында шығып тұратын болады. Келесіде енді бізде пенсионканы жазатын боламыз. Пенсионкамыз 85 000 теңге, минималкада 8500 теңге салған. Доход деген жерге 85 000 теңге жазасыздар. Астына автоматты түрде 8500 теңге шығарып беретін болады. Әрі қарай бізде ОПВР-мізде минималкада 2125 теңгеден 6 айға төлеп шыққан. Жазамыз. Медстраховка болса астында автоматты түрде өздері шығарып тұрады 5950 теңге. Егерде сіздер бұл айда төлемеген болсаңыздар, өздеріңіздің төлемеген айларыңыз болса, осы жерден алып тастасақ болады. 0 деп жазасыздар. Келесі үшінші страницаға барамыз. Бұл жерде тек қана физлицалар толтырады. Одан кейін работниктарыңыз болса, осы жерге работниктарыңыздың төлеген әлеуметтік төлемдерінің барлығын осы жерге жазасыздар. Бізде 5-ші страницада
бизнес, раздел бизнес деген жерде, егер де сіздерде ИП-ларыңыз аудандық, ауылды жерлерде болса, осы жерге сіздер округтарыңызды, ауылдарыңызды белгілейсіздер. Бұл ИП налог бойынша түсетін адрес. ИП-ларыңыздың адресін көріп жазасыздар. Ары қарай даляны таңдайсыздар. Бұл жерде УГД номерлеріңізді жазасыздар. Оны қайдан аласыздар? Жоғары жақта профиль деген жерге барасыздар. Соның төменге қарай түсесіздер. Обновить істеп аласыздар. Төменге қарай түскен кезде по месту нахождения ИП деп тұрады. Және по месту жительства деп тұрады. Соның жанында УГД номерлері тұрады. Сол УГД номерді осы жерге жазасыздар. ИП-ңіздің адресінің УГД-сы қайда? Бірінші соны жазасыздар, одан кейін по жительство бойынша УГД номеріңізді жазасыздар. УГД номерлеріңізді жазып болғаннан кейін я несу деген жерге галочка қойып сформировать дейсіздер. Сіздерге осылай шығады. Жанында отчеттарыңызды тексеріп алсаңыздар болады, доходтарыңызды барлығын. Сосын айта кететін жайт, мына жақта сіздер әлеуметтік төлемдерді жазғаннан кейін екінші беттегі соцналогтарыңыздың суммасы өзгереді. Барлығын осылай бір тексеріп аласыздар және подписаться и отправить деп ЕЦП ключтарыңыздың парольдарын жазып, осылай отчетты жібере берсеңіздер болады. Тапсырған отчеттарыңызды мои документы деген жерден көресіздер, принято болып тұру керек.